Енді бүгінгі тавағымыз, енді Рамазан болғаннан кейін кішкене Рамазанның тақырыбынан кішкене ауытқып кеттік. Иншалла, соған қайтадан бір Рамазанға байланысты бір кейбір мәселелерді қозғап кетейік. Өйткені бұл сабақта жаңағыдай түрлі-түрлі сұрақтар болады жан-жақтан. Рамазан айында қалай, не істеуге болады, не істемеуге болады деген сияқты дүниелер бар. Жақсы. Рамазан айындағы Құран-ı Кәрімдегі сол Бақара сүресінің аяттары болды. Және сонымен бірге біз жайлап-жайлап ол аяттың ішіндегі кейбір үкімдерді жай айтып кете береміз. Біріншіден, Рамазан айы, Рамазан айының оразасы баған айтқанымыздай ол фарыз болды. Әр бір момын мұсылманға фарыз болды. Әр бір момын мұсылман болғанда сапарда болмаған, ауру болмаған, ораза ұстауға шама жететін және әйел адамдардың хайыз нифасы болмаған, не болмаса жүкті және балалы болмаған адамдарға мойнына ораза ұстау не болды? Фарыз болды. Ол белгілі күндерде болды. Жақсы, енді кім біреу ауру болса, яғни ораза ұстауға шама жетпейтін болса, ол не істейтін болды? Ол басқа күндері оразасын ұстап беретін болды. Мәселен, мен аурумын. Ораза ұстасам не қылады? Ауруым ар жақ қарай қозып кетеді. Не болмаса мен ауруым ар жақ қарай тоқтамай қалады. Ауруым жазылмай қалады. Ондай болатын болса, Аллах маған рұқсат береді. Қашан? Оразаның ішінде ораза ұстамастан аузыңды ашық дәрілерін ішіп жүресің, сосын жазылғаннан кейін не қып бересің? Оразаның қазасын өтеп бересің. Ал не болмаса мен сапарға шығып жатырмын, мен Шымкентке кетіп жатырмын, мен Алматыға кетіп жатырмын, немесе бір аптаға жұмысқа кетіп жатырмын, бала шағамды бағу үшін, нәпақамды табу үшін Шымкентте мәселен жұмыс шығып қалды. Бір апта не қылуым керек? Барып жұмыс істеуім керек. Сапарға шығып жатырмын ба? Міне сол сапарға шыққаным бір апта бойы маған аузымды ашуға Аллах не береді? Рұқсат береді. Бірақ шарты не? Кейін жұмыстан келгеннен кейін, не болмаса сапарымнан келгеннен кейін, ауруымнан жазылғаннан кейін не істеп беру шартыменен? Ораза ұстап беру шартыменен. Енді сол сияқты адамдардың ішінде ешқашан ораза ұстай алмайтын адамдар болады. Ешқашан ораза ұстай алмайтын адамдар болады. Яғни жасы үлкен ақсақалдар, жасы үлкен әже апалар, не болмаса ауруы тоқтамайтын, яғни енді қайтып жазылмайды деген ауруға душар болған ораза ұстай алмайтын адамдар. Бұндай адамдар не істейді десе, бұндай адамдар күніне бір адамның не қылады? Бір адамның қарын тойғызады. Бір адамның күніне қарын тойғызады. Мәселен, шариғатта екі мезгіл тамақ бар. Бір тамақты мәселен 1,5 мың теңге, 1,000 теңге дейтін болсаңыз, күніне қанша теңге болады? 2,000 теңге немесе 3,000 теңге болады. Қаласа 2,000-3,000 теңгені алып барып, сол мискінге апарып береді. Қаласа оны тамақ ретінде не қылады? Азанда барып тамақтандырады, кешке барып не қылады? Тамақтандырады. Кімге бұл? Оразаны мүлде ұстай алмайтын жасы үлкен ақсақалдар мен әжелерге және сонымен бірге ешқашан ауруынан жазылмайтын неге? Жазылмайтын адамға. Тағын бір адамда осы нәрсеге кіргізсе болады. Мәселен, ораза ұстап келеттім да, мен кенеттен не қылып қалдым, ауырып қалдым, не болмаса кенеттен мен жаңағы комаға түсіп қалдым, не болмаса кенеттен мен ораза ұстай алмайтын адамға айналып қалдым, онда мен қалған күнімді не қылам? Сол фидия берем. Яғни кедей кепшікке алып барып, бір күндік тағамның несін береді екен? Ақшасын береді екен. Аллах Тағала міне осы аятты айтып жатқан кезде не қыл дейді? Егер де сен бір күнге бір адамның қарын тойғызу, қаласаң екі адамның қарын тойғыз, қаласаң үш адамның қарын тойғыз, егер де екі адам, үш адамның қарын тойғызуға әрекет жасасаң, ол сен үшін не дейді? Ол сен үшін жақсы дейді. Енді одан кейін тағы да мәселе, мен сапарға шыққан кезде аузымды ашқым келмейді. Мысалы, менің сапарым, мәселен, Шымкентке барып келу. Соған бола мен неғым келмейді, аузымды ашқым келмейді. Не болмаса мен аурумын, бірақ ауруым ондай дәрежеде емес. Мен оған не қыла аламын? Мен шыдай аламын. Ауызды ашпауға не қыла аламын? Шыдай аламын. Ондай жағдайда маған екі нәрсе де рұқсат. Аузымды ашуға да рұқсат, аузымды жаңағыдай жабуға да рұқсат. Жақсы ма? Қайсысы жақсы десе, егер де аузын ашпаса, жағдайы нашарлап кетіп, қиналып қалатын болса, аузын ашуы жақсы. Бірақ аузын ашпаса, жағдайы қиналмастан да, жашарламайтын да жағдай болатын болса, аузын ашпағаны жақсы. Яғни жағдайына байланысты. Так, жақсы. Одан кейінгі бұл айда тағы да бұл аяттарда келді. Одан кейін ауызда, мәселен, мен бір апта бойы не қылдым? Оразаны бір апта бойы аузымды ашып болып қалды. Сапарда болдым, бір апта аузым ашып болып қалды. Мен осы ауырып қалдым да, бір апта аузым ашып болып қалды. Сол бір аптаны қалай ұстайым? Қашан ұстайым? Келесі оразаға шейін, жалпы қайтыс болғанға шейін. Келесі оразаға шейін ұстап тастау керек. Болмаған жағдайда қайтыс болғанға шейін не қылу керек? Ұстау керек. Бұл ешқашан мойнынан не қылмайды? Мойнынан түспейді. Енді сол бір аптаны қалай ұстасам болады? Мәселен, біздің өлкелерде қыстың күні күндіз, күн қысқа, түн ұзақ болады. Қыстың күні одан кейін ораза ұстау не болады? Жеңіл болады. Ал қазіргі Рамазан айы қай кезде келіп қалды?
көктемде келіп қалды, жазда келіп қалды. Енді жаздың көктемгі кезге келіп қалған Рамазан айында ұстай алмай қалған күндерімді қыстың күндері ұстап берсем бола ма? Болады. Яғни мен қазір оразаның кезі, ораза біткеннен кейін фарзымды тез өтеп тасаса, өтеп тасауға мүмкіншілігім бар. Жоқ, мен сол қыстың күнінен ұстап берем десе де ол не? Қыстың күнін ұстап берулерге оның несі болады? Оның мүмкіншілігі болады. Одан кейін тағы да мынандай бір сұрақтар болады. Рамазан айында мен бір апта қаза қылып қойғам, оны бір апта бірінен кейін бірін тұтам ба? Жоқ, бір айда бір, мысалы, бір апта болатын болса, 7 айда бір күн бір күн тұтып алсам бола ма? Қалағаның, қаласаң бірінен кейін бірі тұтасың, қаласаң бір, мына айда бір күн тұтып қоясың, мына айда бір күн тұтып қоясың, мына айда бір күн тұтып қоясың. Қаласаң қыстың күнге апарып, қыстың күні не қыласың? Оразаңды ұстайсың. Жалпы сол күндер не қылса болды? Ұсталынса, тұтылса болды. Одан кейін Рамазан айындағы тағы да бұл Құранның аяттарының арасындағы Рамазан айының аяттарына байланысты Құран Кәрімдегі аяттар айтылып жатқан кезде ортаға Аллах Тағала дұға жайындағы аяттарын не қылған айтып кеткен. Рамазан айында момын мұсылмандар ең көп жасалатын құлшылықтарының бірі ол не болу керек? Ол Раббысына дұға қылу керек болады. Және сонымен бірге бағана айтқанымыздай, ауыз жабуға тұрғаннан бастап, ауыз ашатын уақыт, міне осы екі уақытта ешкімге бермесең, бұл уақытта мейлінше дұға, тілек, зікір, құлшылық, ғибадатпен не қылу керек? Өткізу керек. Жақсы, енді Рамазан айына келген кезде ерлі зайыптыларға берілетін жеңілдіктер. Кезінде Рамазан айының оразасы бірінші фарз болып жатқан кезінде, ораза фарз болып жатқан кезде, бірақ мезгіл тамақтанатын болған. Кешке таман барады, аузын ашады, дәл сол уақытта не қылады? Аузын жабады. Және сонымен бірге азанға шейін бір ай бойы Рамазанның бірінші күнінен бастап Рамазанның ең соңғы күніне шейін әйелімен жыныстық қарым-қатынасқа түспейтін болған. Бірақ мезгіл тамақтану и Рамазан басталғаннан бастап соңына шейін төсектік қарым-қатынастан ұзақ болу. Бірақ Алла субхана ва тааля момын мұсылмандардың ішінде кейбіреулері бұл қағиданы неғып қояды, бұзып қояды. Біреуі әйелімен қосылып қояды, біреуі кешке таман келеді де үйде тамақ жоқ болғаннан кейін қайтадан аузын жауып кетеді де ертесі күні екі күн бойы қарны аш болғаннан кешке таман талып қалады. Кәдімгі күндіз жұмыспен жұмыс болып талып қалады. Осындай жағдайларға байланысты Алла субханаһу ва тааля Құран-ы Кәрімде мынандай аяттар түсіреді. Қандай аяттар? Рамазан айының түндерінде жұбайларымен қосылуға не рұқсат? Рамазан айының түндерінде ерлі зайыптылар түнгі төсектік қарым-қатынаста болу не? Оған рұқсат. Қашаннан бастап? Ауыз ашқаннан бастап, ауыз жапқанға дейін. Ауыз ашқаннан бастап ауыз жапқанға шейін момын мұсылманға өзінің халал болған жұбайымен қарым-қатынас жасауы ол не? Оған рұқсат етілді. Және сонымен бірге ауыз ашқаннан бастап ауыз жапқанға дейін тамақтануға не қылынды? Рұқсат етілді. Яғни ауыз ашарда, сосын ауыз жабарға дейінгі аралықтың бәрінде сізге тағам, сусын, ішіп жей беру не болынды? Рұқсат болынды. Және сонымен бірге дәл осы аяттардың ішінде Алла субханаһу ва тааля бір керемет бір нені айтып кетеді, бір аятты айтып кетеді. Мәселен, Аллах Тағала сол түндік төсектік қарым-қатынасты құлуға рұқсат бергеннен кейін, міне енді сендер төсектік қарым-қатынас жасаңдар дағыны Аллахтан перзент сұраңдар деген нені айтады, аятты айтып кетеді. Ондай болатын болса, мәселен, бұда осы аятты бір кішкене балама түрінде ашық бұл аят оған меңземейді, бірақ дегенмен Аллахтың өзі айтқан ғой деп бір жақсы салих перзенттерді ол түндері ақтарса момын мұсылман үшін бұл не болады? Бұл бір игі іс нәрсе болады. Және сонымен бірге Рамазан айының оразасы, оразаны ауызды қай уақытта жабамыз? Таң атқаннан бастап жабамыз. Қай уақытқа шейін жабамыз? Кеш батқанға шейін. Таң атқаннан бастап, яғни таң атқаннан бастап күн батқанға шейін ауыз не қылады? Жауылынады. Және сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам азанда там ауыз жабуға тұрып, ауыз жабуды жеп ішу бұл не дейді? Бұда берекет бар дейді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сүннетінен ауыз жапқан кезде ерте жауап алмастан уақыт кіруіне тақап барып ауыз жабу бұл не болады? Бұл сүннет болады. Яғни мәселен мен сағат 3-те тұрған болсам, 4-те ауыз жау, 4:00-де ауыз жау керек болатын болса, онда мен 3-тен бастап 4:00-ге шейін 3-те жауап алып 4:00-ге шейін жүру емес. 3-те жауамын, не қаласам, қаласам сол 4, главный 4:00-ге шейін барып ауыз тақап жабуға бұл мұстахаб. Бұл мұстахаб. Мейлінше 1 минут, 2 минут не қыласыз? Сақтық шары ретінде 2-3 минут не қоясыз, ары бері алып қоясыз. Бірақ дегенмен сол уақытқа шейін ішіп жеуге не рұқсат? Осы кезде кейбір адамдардан не сұрақтар туындайды. Мысалы, мен азында тұрдым да, сағат 3-те тұрдым да, тамақтан болдым да, ұйықтап қалдым.
Не болмаса бір басқа намазға оқуға кетіп қалдым. Бардым да іште тұрдым, іштен 20-ға шейін тамақтанып болдым да, сөйттім де бардым да тағы үш намаз оқыдым. 2 рагат, 4 рагат, 6 рагат оқыдым да, кейін қайтып келсем әлі неш болмаған жоқ, 4 болған жоқ, 4.00 болған жоқ. Қанша болып тұр? 3.50 болып тұр. Енді мен бағана ниет қылып қойдым ғой. Қазір жесем бола ма? Болады. Неге? Өйткені ниет қалай жасалынады? Таң атқаннан күн батқанға шейін. Ондай болса мен іште тамақтанып болған болсам да, іште мен ниет қылып аузымды жауып қойдым деп ойласам да, бірақ ауыз жауатын уақыт кірместен бұрын, оны кезде менің автоматикасы аузым не болып есептелінеді? Ашық болып есептелінеді. Адамдарда кей кезде осындай сұрақ болады. Мәселен, мен сағат 3-те тамақтанып болдым да, 4-ке жақындаған кезде тағы да бір су ішіп берсем бола ма? Рұқсат. Главный сол белгіленген уақытқа шейін ішіп жеп не қылу керек? Үлгіру керек. Енді кей кезде мәселен жаңадан үйленген ерлі зайыптыларда сондай бір дүние болады. Мәселен кешке таман түнде төсекті қарым-қатынас жасаған, бірақ азанда тұрса сағат 4.00-де ауыз жауы керек, бірақ оянып қалса неш болып қалған сағат? Сағат 3.45, 3.50 болып қалған. Не істейді? Барып жуынып келу керек па? Жоқ әлде ауыз жауып алып кейін жуынса бола ма? Шариғат оған не қыл дейді? Сен барып ауызын жауып ал. Өйткені жүніптік болу, не болмаса қосылудан үлкен дәретсіздікте болу ауыз жабуға ешқандай не бермейді, кедергі бермейді. Ауыз жауып аласыз, сосын барып не қыла бересіз? Сосын барып жууына бересіз. Және сонымен бірге Рамазан айында жаңа ауыз ашуы күн батқаннан бастап, күн батқанға шейін. Күн батқаннан кейін бізге не айтылады? Азан айтылады. Азан Аллаху акбар деп азан бастайды. Бізде бір жаман әдет бар. Қараңыз, ауызды жабуды аяқта, яғни ауыз жабуды кешіктіру және ауызды ашуды ерте қылу бұл сүннет. Ауыз жабуды кешіктіру және ауыз ашуды ерте ашу бұл не? Бұл сүннет. Яғни уақыты келген кезде. Ондай болса сағат 7.38-де ауыз ашу бола ма? Аллаху акбар деп басталды ма? Уақыт болды ма? Сразу не қыла бересіз? Аузыңызды аша бересіз. Азаншыны күтіп отыру, азаншы азан айтып болғаннан кейін мына жерде отырып аталардың дұғасын күтіп отыру не емес? Ол шарт емес. Және ол күтіп отырылмау керек негізі. Ертерақ не қылу керек? Ертерақ ауыз ашылу керек. Одан кейін біздің елімізде тағы да бір қауымдарда мынандай бір жаман бір ой бар екен. Қандай ой? Түнге шейін иля лейл деп айтқан, түн деген ол құптанның уақытысында деп кейбір адамдар, кейбір топтар сол құптанның уақытысына шейін ауыз ашпай отырады екен. Жоқ, ол емес. Құран-ы Кәрімдегі айтылған лейл бүкіл ғұламалар тарапынан бір ауыздан күннің өз өсінен не қылуы? Батуы. Міне сол ауыз ашуға себеп болатын нәрсе болады. Енді ауыз Рамазан айындағы тағы да бір құлшылық ғибадаттың бірі Құран-ы Кәрімде. Қазір біз Құрандағы айтылған нәрселер туралы сөз қозғап отырып, кейін хадистегі нәрселерге келеміз иншалла. Енді Құран-ы Кәрімдегі зікір етілген нәрсенің бірі ол не? И'тикафта отыру. Яғни кімде-кім и'тикафта отырғысы келетін болса, и'тикафқа отырудың Ханафи мазхабында 3 несі бар, 3 түрі бар. Біріншісі мандуб и'тикаф дейді. Яғни нәпіл и'тикаф. Екіншісі сүннет и'тикаф. Үшіншісі важиб и'тикаф. И'тикаф деген нәрсе не ол? Мен келемін де мешітке келіп, мына уақытқа шейін мешіттен шықпастан құлшылық жасаймын деп ниет қылып мешіттің ішінде отыруымды и'тикаф деп аталады. Түсінді ма? Яғни мен келіп, мешітке келіп, мына уақытқа шейін мешіттен шықпай құлшылық қыламын деп ниет қылып мешіттің ішінде отыруымды не деп айтады деген шариғатта? И'тикаф деп аталады деген. Ханафи мазхабында бұл и'тикафтың неше түрі бар екен? 3 түрі бар екен. Біріншісі мустахаб болған, мәндуб болған и'тикаф. Яғни бұл сіз кез келген уақытта келіп, мешітке келіп не істей аласыз? И'тикафқа келіп отыра аласыз. Мәселен, мен Рамазан айында мен ақырғы 10 күндігінде и'тикафқа не қыла алмаймын? Отыруға шамам жетпейді. Неге? Менің үлкен жұмысым бар, базарым бар, тіршілігім бар, диқаншылығым бар, шаруам бар. Мен 10 күн бойы отыратын болсам, олар не қылмайды ешкім? Істей алмайды. Сонда маған и'тикафтың сауабын алуға қандай мүмкіншілік бар десе, міне мандуб и'тикаф бар. Мен мысалы келемін, сағат неште келдім? Сағат бос уақытым қай уақытта? Мысалы мен жаңағы сағат 1-ден бастап сағат 5-ке шейін не істемеймін? Күндіз сыртта не істемеймін? Жұмыс істемеймін. Онда не істеуім керек? Келем, бисмилла деймін, сағат 1-де келемін, мешітке кіріп ниет қылдым. Алла разы болсын, сағат 1-ден бастап 5-ке шейін неге отыруға? И'тикафқа отыруға. Онда сіз сол уақытта 1-ден бастап 5-ке шейінгі отырған отырысыңызға ненің сауабын аласыз иншалла? И'тикафтың сауабын аласыз. Ондай үлкен уақытында жоқ. Онда мен не істеймін? Шамның уақытына келем, ниет қылдым, шамнан бастап құптанға шейін и'тикафқа отыруға.
Келесіз, отырасыз, құптанға шейін мешітте отырасыз. Не болмаса ниет, яғни кез келген 24 сағаттың кез келген уақытын мына уақыттан мына уақытқа шейін, мына уақыттан мына уақытқа шейін ниет қылып кіріп иатикафқа отыруды ғұламалар рұқсат береді және бұл қандай иатикаф болады? Бұл мустахаб болған, мандуб болған иатикаф болады. Және бұл иатикафты істеу үшін ауыз жауық болуы не емес, шарт емес. Yani mandup bolgan, mustahap bolgan i'tikafta istew uchun awu jawob bolu shart emas. Onday bolsa Ramazandan boshqa vaqtlarda buni istesem bo'lami? Bo'ladi. Sunnet i'tikaf bor. Sunnet i'tikaf degan ol ne? Ramazan ayining so'nggi 10 kunligunda i'tikafga o'tirib bo'l ne? Bu sunnet i'tikaf. Masalan, Ramazan ayining men 20-chi kuni keldim, niyat qildim 20-chi kundan boshlab 29-chi, ne bo'lmasa 30-chi kunga shin i'tikafga o'tiru deb niyat qilamda, mishga kirib o'tiram, bo'ldi. Osidan boshlab qachonga shin 29-cı günge şeyin, 30-cı günge şeyin ömürüm kaçta ötedi menin endi? Meşitin içinde ötüredi. Yani menin tuğan tuğuskanım, balaşağam, ağayındarım, mağan tamaktarımda anavımın avımda çetkizip beredi. Men tamakta da meşitin içinde işem, ömürüm de meşitin içinde ötküzem, kolçılık ibadatım da, namazım da, yuhtağım da kajede ötküzem, meşitte. Meşitten kaşan gana şıkalam, kaşan deret kanaga baru gerek bosa, ne olsa gusul alu gerek bosa, ne kalam meşitten şıkalam. Basa vaxta meşitten yığmayım, şıkpayım. Bol kanda etikaf, Бұл сүннет иатикаф. Үшіншісі бар, нәзір иатикаф деген нәрсе бар. Ол не? Мысалы, мен перзент сүймей жүрмін. Мысалы, менің перзентім жоқ болып тұрды. Мен бір күні не қылдым? Мен егер де әйелім жүкті болатын болса, Алла разылығы үшін Рамазан айының соңғы 10 күндігінде иатикафқа отырам деп не қылдым? Нәзір қылдым. Не болмаса менің бір малым жоғалып қалды, сиырым жоғалып қалды, например. Ол жерде сол сиырым табылатын болса, бір күн бойы азаннан кешке шейін қақта отырам, мешітте отырам деп не қылдым? Нәзір қылдым. Қашан менің әйелім жүкті болып қалса, қашан менің сиырым табылып қалса, сол кезде келіп мешітте отырмаған не болады? Уәжіп болады. Бұл иатикаф не түрі екен? Үш түрі екен. Бұл кімдерге арналған? Ер кісілерге арналған. Ер кісілерге арналған. Жақсы. Әйел кісілерге иатикаф бар ма? Бар. Қай жерде? Мешітте ма? Жоқ. Әйел кісілердің иатикафы өзінің үйінде болады. Әйел кісілердің иатикафы өзінің үйінде болады. Үйінің қай жерінде болады? Өзінің жататын спальнийінде болады. Олардың мешіті сол. Еркек адам үйінде оқыған намазынан мешітте оқыған намазы 27 есе артық болса, әйел адамның мешітте оқыған намазынан үйінде оқыған намазы қанша есе артық? 27 есе артық. Ондай болса әйел адам иатикафқа отыра ала ма? Отыра алады. Қай жерде отырады иатикафқа? Өзінің үйінде отырады. Мүмкіншілігі болатын болса. Және осы жерде бір айтып кететін еркектер қауымына, еркектер жамағатына айтып кететін бір не? Өсиет дейміз ба? Не болмаса бір жақсы бір кеңес дейміз ба? Әйелдеріміз жыл 12 ай бойы бізге қызмет қылады. Тамағымызды істеп береді, киімімізді, яғни бізге қызмет қылуда жыл 12 ай бойы. Сол Рамазан айында хотя бы 2-3 күн бойы қожайын күйеуіне айтып не десе, әкесі мен бір иатикафқа отырғым келіп отыр десе, оған жағдай жасап беріңіз. Иә? Маған мен де иатикафқа отырайын, мынанша уақыт қызметіңіздемін ғой, маған бір рұқсат беріңіз. 10 күн болмаса да хотя бы 3 күн иатикафқа отырайын десе, ер кісінің соған жағдай жасап, соны отырғызып, тамақтарын, бала-шағасын дайындап беруі, бұл оған не болады иншалла, оған сауап болады. Бірақ иатикафтың шарты не? Мешітте отырған еркек те, үйінде отырған әйел те қолына телефонын алып алып, Инстаграм шұқылап алып, әркімнің жаңағыдай әр нәрсесін көріп отыратын болса, оның иатикафы не болмайды? Иатикаф болмайды. Міне бұл Құран-ы Кәрімдегі біздің Аллах Тағаланың бізге берген айтқан аяттарынан несі жаңағыдай аяттары және Аллах Тағала мынау осы Рамазан айының аяттарына байланысты Құранда мәселен 183-ші аяттан бастап 187-ші аяттаға шейін айтқан бір қызығы бірінші аяттың соңында тақуалық деген сөзді қолданса, ең ақырғы аяттың соңында да не қандай сөзді қолданған? Тақуалық деген сөзді қолданған. Яғни Рамазан айы, Рамазан айында істелінетін нәрсенің барлығының бір ғана мақсаты бар, ол не? Ол тақуалықты пайда қылу. Ондай болса Рамазан айына кірдік, Рамазан айынан шыққан кезімізде бір қандай адам болып шығуымыз керек? Тақва адам болып шығуға не істеуіміз керек? Әрекет жасауымыз керек. Енді мына жерде мына Шейх Мухаммад Садық Мухаммад Юсуптың Хадис ва Хаят деген бір кітапшасы бар. Мына кітапшасы білесіздер 38 томнан тұрады. Міне соның 9-ы Рамазан айының оразасына арналған. Біз айтамыз, әрдайым айтып жүреміз біз. Кез келген Рамазан айы келген кезде, Рамазан айы жайында, Рамазан жайында білім іздеу әрбір момын мұсылманға фарз.
Ramazan ayında bilimiz diyor, kaytsem orazam dürüst bolad, kaytsem orazam buzladı, oraza degen ne ol, kalay ustalınadı, kalay istelinedi, degen nerselerde üyrenu, barıp kitap aşıp aktarı oğan ne boladı? Oğan farz boladı. Dəl sosu yaqtı misal, jigitler var, üylenmegen jigitler var ya, jas jigitler var. Ol jigitler üylengisi kegilse, üylengisi geledin bolsa, ne jayında bilimde alu farz boladı oğan? Neke talaq jayında bilimde alu farz boladı. Neke talaq jayında bilimderdi alı oğan ne boladı? Oğan farz boladı. Bir kisi var, sauda sattık jasağısı gelip atır. Oğan kanday bilim alu gerek boladı? Sauda jayındağı bilimde alu farz boladı. Bir kisi var, dihançılıq istegisi gelip atır. Oğan kanday bilimde alu farz boladı? Dihançılıq jayında bilim alu farz boladı. Bir kisi var, umrağa barğısı gelip atır. Kanday bilimde alu farz boladı? Umra jayında. Qajılıqqa barğısı gelip atır. Qajılıq jayında. Zekat bergisi gelip atır. Ne jayında? Zekat jayında. Yani kez gelgen mumun musulman ömirinde isteyin deyip jatkan kulçılıq ibadatı isteuden aldın. Sol ibadat kulçılıq jayında Kur'an ne dedi? Peygamber ne dedi? Bu menin isteyin deyip atkan kulçılığım kalay istelinu kerek ekendigin mağlumatı bilip üyrenu oğan ne boladı? Farz ayın boladı. Bırak o gün işe oraya bunu mumun musulmanların hiç kayısı ne kımaydı? Yani hiç kayısı 100% aytpayıq. Köpçülüğü buğan mülde ne vermeydi? Mülde mən vermeydi. Bular adamlar oylaydı. Din degen, İslam degen ol tek kana da besip koya salmen kana bolatın çıkardı. Din İslam degen onday nese emes ol. Ülken əlim ol, ülken əlim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e 23 yıl boyu tüsken nese bol. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl boyu tüsken nese bol. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl boyu sahabalarga üretken nese bol. 23 yıl boyu mınanı bulay kılı uğrayıp, mınanı bulay kılı. Ömürünün bəri, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür. Bizim ömürümüz ne oluyor? Misal, meşitte otkan kezimiz, bir dini şarvamen aynalsamız da, üydeyi vargan kezimiz, dini bir şarvamen aynalsamız boy. Peygamberimizin ömürü olay getken yok. Peygamberimizin üyündeyi boğan kezi de, meşitteyi boğan kezi de, soğusta boğan kezi de, dihançılıkta gıbatkan kezi de, saudada boğan kezi de, bükül kezini tek kana dinde üretu bolgan. Ütkene din degen nerse ol tek kana meşitin işi gana emes. Din degen ol bükül elim, bükül şarva, bükül jumus, turu, jiru, biznes, jumus, şarvalık, mal şarvaşılığı, dihançılık. Bunun bärinde ne var? Bunun bärinde din var, bunun bärinde şariğat var, bunun bärinde kağıda var, bunun bärinde zan var. Onu her bir mumun musulman sumen aynalısıp jatkan kezde üyrenbese, bilmese, aktarmasa, teksermese, onu kateles koyup kıyamette ne jep kalu mümkün? Tayak jep kalu mümkün. Sol üçin Ramazan ayı keldi mi? Her kaysımız bana bir kitapça görüp kalın mı? Ramazan ayına baylansı, Kazakça kitapça. Elhamdülillah, yok emez, her yerde var. Kazakça mağlumat, kalasanız Kazakça, kalasanız Orusça, kalasanız Özbekçe, kalasanız Tatarça, elhamdülillah var. Mumun Müslüman retinde, mumun Müslüman retinde, Allah'ın kulu retinde, durus gıbadat istiyordu, ümit yetu retinde, her bir gıbadat kuşluluktu bastaudan aldın, sol cayında mağlumat alıp bizge ne boladı? Farz ayın boladı. Жақсы, енді біздер қазір уақытымыздың тығызына байланысты міне осы Рамазан айында, Рамазан айында Рамазанның оразасын ұстау туралы біз кішігірім ол жайында айттық. Міне соның ішіндегі кейбір мәселелерге не қылып өтеміз? Кейбір мәселелерге тоқталып өтеміз иншалла. Рамазан айында оразасы аузы ашылатын, мынау біз ауыз жаптық қой, ауыз жаптық. Соңғы бізде 3 түрлі нәрсе бар. 3 түрлі нәрсе бар. İşip jesek de ağız aşılmaytın kezi bolat. İşip jesek de ağız aşılmaytın sätter bolat. İşip jesek ağız aşılatın bırak bir künge bir kün kaza ötküzetin sätter bolat. İşip jesek bir kün kazağa 60 kün kafara tutatın nerse bolat. Üç türlü nerse var. İşip jesek de ağız aşılmay qalatın sätter bolat. İşip jesek de bir künge bir kün kaza ustap beretin sätter bolat. İşip jesek bir kün kazasımen kosa 60 kün kafaratın ustap beruu kerek bolgan neler bolat? Zattar bolat. Sol jayında biz ne istiyimiz kazı kişkene? Söz kuzayımız inşallah. Jaksı, Ramazan ayında orazanı buzup, kazanı vajip kılatın, jene de kafaratı vajip kılmaytın nerseler jayında. Birinci kafaratı vajip kılatın nerseler jayında aytaq, ötkene ol öte az. Ramazan ayında orazanı buzup, kafaratı vajip kılatın nerseler neler? Birinci, mumun Müslümanın ədiyi işib jeuwi Hanafi mazhabında. Bizim mazhabımızda bir kisi oraza ustadı, ağzını japtı, çıdayamay ketti. Qiynalıp ketti. Oy bay çıdayamayım, ölüp qalam, üytem bütem dedi, joq men alam dedi, ağzını ne qıldı? Aç berdi.
Ağzını aç şiberdi. Hükümü ne? Bir günge bir gün gazap ötüydü. Jene oğan kosumça 60 gün ne ötüydü? Kafarat ötüydü. Jaqsı mı? Bir günge bir gün gazap ötüydü. Jene 60 gün kafarat ötüydü. Birden 60 gün kafarat ötüydü mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birden 60 gün kafarat ötüyüge kelisizdigen ba? Jok. Basında qalay bolgan? Мен мәселен ораза ұстадым. Ораза ұстап келдім де, бір кезі қиналып кеттім. Бір сағат, екі сағат бар, шөлдеп өлейін де, болмай кетті. Барды, іштім суды іштім. Не болса барды тамақты жедім. Не болса жалығып кеттім. Ұстамаймын дедім де, барып не қылдым? Жедім. Бірақ кейін қарасам, оның күнәсі үлкен екен. Не қығым келіп отыр? Тәубе қығым келіп отыр. Сол ісімді ертең қияметте сотта қаралмау үшін ертерек жауып тастағым келіп отыр. Маған не деп айтылады? Бір күн қазасы 60 күн кафараты бар деп айтылады. Bir gün kazası alıp sun kafaratı. Eğer de men olsun istemesem, onda kıyamette ne kılam? Dəl sol istegen isim için azap kalam. İstesem, inşallah ne kılmayım? Azap kalmayım. Bırak, kafaratın şartı var. Kafaratın şartı ne ol? Kafaratın şartı birinci günden basıp, alıp sun geçeyin, üzbeyi ustav. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50, 51, 52, 59, 60. Bitirdiniz mi? Kafarattan kurtuldunuz. Eğer de men ustap geldim de 51. gün kelgenizi tağı da ağzımda açıp verdim. Menin kafaratım bari buzuladı. Qaytıp qayaqtan bastayım qaytıp? Qaytadan birden bastayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Qaytıp bardım da 57. günge bargan kezde qaytıp bolmay ketti dedim, qaytıp ağzımda açıp verdim. Moynumda ne var hali? Kafarat var. Osını unutpawımız kerek. Bul degen söz ne? Bul degen söz. Ramazan ayında kündüz ağızdı açıp jiberu. Дин дәрежесі ораза ұстап тұрып ауызды ашып жіберудің күнәсінің дәрежесі осындай үлкен екен, ораза ұстамастан ауызын ашып жүрген адамдардың күнәсі бұдан 5 бетер. Адамдар негізі онша мән бермейді. Адамдар Рамазан айында ауыз ашып жүру, жеп ішу деген нәрсенің харамдылығының қандай екендігі, күнәсінің қандай екендігін олар сезіне алмайды. Егер де сезілсе еді. Қараңыз, әшейін бір ауыз жапқан адам жауып бір 2-3 сағатқа шыдаямастан ашып берген адамның сол күнәсінен құтылу үшін 60 күн тоқтамай ораза ұстап беру керек екендігін білген адам ауыз жаппастан ауыз ашық жүріп қалағанынша жеп жүргеннің дәрежесі қандай болады? Субханалла да ол іші. Және ұмытпаңыз. Мәселен қараңыз. Жағдайы келе тұра, денсаулығы бар бола тұра, балағатшасына жеткен бола тұра Рамазан айында ішіп жеген адам харам ішіп жегенмен бірдей болады. Харам нәрсе, мысалы, харам нәрселерге нелер жатады? Арақ жатады, иә? Қан жатады, ірің жатады, өліксенің еті жатады, шошқаның еті жатады. Осы нәрселер харам нәрселер. Харам нәрселер. Рамазан айында жағдайы бола тұра, келіп тұра, күндіз беймарал ішіп жеген адамдар осы нәрселерді ішіп жегенмен теңдей дәрежесі болады. Bunu unutmau керек. Екінші кафаратты өтететін нәрсе маған не? Әйеліммен жыныстық қарым-қатынаста болуым. Мысалы, мен келдім жаңадан үйленгенмін, бүгін ораза аузым ұстап алғам, бүйтіп қарасам әйелім былай өтеді. Атаңа оқи бер кел дедім де, жаңадай не қылдым? Тоқта, сен оразасың деді. Оразы қой дедім де, не қылдым? Бардым да істейтін нәрсемді істеп алдым. Сөйттім де кейін істеп болған екен, ақылың істеп болған екен түседі ғой есіңе. Мен не істеп қойдым, бұл үлкен күнә жасадым ғой, бұдан құтылғым келіп жатыр, не істесем болады десе, маған не айтылады? Бір күн қаза өтейсің, 60 күн кафарат өтейсің. Басқа ләш жоқ. Өтемеймін десең өзің біл, бірақ қияметте нормальный жазаға тартыласың. Бізде ханафи мазхабында осы екі нәрсе бар. Кафаратты талап қылатын осы үлкен не бар? Осы екі нәрсе. Әдейіге ауызды ашу және әдейіге әйелімен жыныстық қарым-қатынасты жасау. Жыныстық қарым-қатынас жасалған кезде толық аяғына шейін жеткізу шарт емес. Қынапқа кірсе болды. Яғни, кіретін нәрсе кіретін жерге кірілсе болды. Оған не болады? Кафарат уәжіп болады. Біздің масхабтан басқа масхабтың кейбір масхаб иелері әдейі ауыз ашуды енді жаңағыдай бұл кафаратқа кіргізбейді. Бірақ мынау әйелімен қарым-қатынас қылу бәрінде бірдей. Кафаратты өтейтін нәрсе. Бірақ біздің масхаб бұл Рамазан айы ойыншық нәрсе емес екендігін білдіру үшін, қаласам ұстайым, қаламасам ұстамайым, бола береді ғой деген нәрсе емес екенін білдіру үшін, ауызын әдейі ашқан адамға да, әдейі әйелімен төсектес болған адамға да не өтейсің дейді? Кафарат өтейсің, құтылғың келсе. Құтылғың келмесе өзің біл. Қияметте сондай кафарат өтейсің,
ömüründe ömür boyu oraza ustap ötüge razı bolatın da derecede azap kılışar bolasın. Jene bagana cumada aytkanımızday, Ramazan ayında tamak beru, kuday tamak beru, jağanday as beru, jetsin beru, kündüzgünü, bol haram jumus. Bagana aytkanımızday, Allah, ey pendeler, oğuz jawındar, oraza ustandar dese, mınakta turup alıp, ey adamdar, Kudaydın sözü ne istiyorsunuzdur? Koyunlar onu, bergenler, ben sizlere tamak berim, ağızlarını tamak jengler degenmen bir deyip oladı. Kudayga tike karşı çıkanmen bir deyip oladı. Budan hiç kanday tüyür, savap da almaydı, belki ne alat, künah alat. Sol için Ramazan ayında Kuday tamak isteyeniniz gelse, Ramazan ayında ihsan isteyeniniz gelse, Ramazan ayında eke şişenizin ardından bir jaksılık tamak beriniz geledin olsa, kay vakka tuğurlanız? Ağız aşığa tuğurlanız, ne olmasa ağız jabuğa tuğurlanız. Жақсы. Енді Рамазан айында аузымызды ашылып кететін, бірақ кафарат өтелмейтін нәрселер. Шейх Мухаммед Садық Мухаммедис бұл жерде 29 нәрсе туралы сөз қозғаған. Шамамыз жеткенше қысқартып айтуға әрекет жасаймыз. Солардың ішіндегі біреулері, яғни тамақ емес болған нәрселерді жеу. Рамазан айының оразасы ашылу үшін тамақ болған нәрселер жеумен ашылады. Мысалы, нан, tamak, avukat, jitin alma, apelsin, banan, ne bolsa su, şarap degen sıyaqtı. Yani adam tamak kılıp jitin nerselerimen ne kıladı? Ağız aşıladı. Yani adam adette tamak retinde jemeytin nerselerimen ağızın jep koyatın bolsa, onda onun ağızı aşılıp ketedi, bırak ne ötelmeydi? Kafarat ötelmeydi. Mısalı bir adam kamır jep koydu. Adette adam kamır jeyma? Jemeydi. Ne bolsa bir adam ağızında tiyin, ağızında bir tasla oynap otur. Tas ne koydu? Tas da jütçü verdi. Ne olsa bir adam pispegen alça, ne olsa pispegen örük ne kıldı? Oturdu da onu ne koydu? Onu jep koydu. Bunday jağdayda ağız aşıladı, bırak ne ötelmeydi? Kafarat ötelmeydi. Yani adette jiyilmeytin kağaz bar ma, adette jiyilmeytin tas bar ma, kişkentay tiyindar bar ma, temir bar ma, mahta bar ma, jiyilmeytin nerseni, adamlar karapayım ömürde jiyilmeytin nerseni ağızında oynap oturup, ne bolsa ağızına salıp oturup jütip koyatın bolsa, ağız aşıladı, bir günge bir gün kaza ötip beredi, bırak oğa ne jok? Kafarat jok. Jaksı ma? Endi qarañız. Mısalı menin ağızım aşılıp ketti. Қазір мен не қылдым? Байқаусызда не қылдым? Аузымды ашып алдым. Енді мен не істеймін? Ойбай, менің аузым ашылып кетті ғой деп азанын кешкеше не қып отыра бермеймін? Жеп отыра беруге хақым жоқ. Кешкеше не істеп жүремін? Мен тыныш жүремін. Құдайды құрметтесең, кешкеше не істеп жүресің? Әндемей жемей жүресің. Кешке таман барған екен, не қыласың? Жейсің, бірақ кейін не қыласың? Бір күнге бір күн қазасын оқып түсіп бересің. Жақсы. Одан кейін екінші ауызды ашып жіберетін нәрсе Birden көп tuz жеп қою. Қараңыз, tuz деген нәрсе бар, тамаққа қосылады, және адамдар оны жаңа заттарға қосып жейтін tuz, бәріміз білеміз, tuz деген нәрсені айтудың қажеті жоқ. Бірақ соны, оны екі түрлі жеудің жолы бар. Біріншісі, азғантай жеу, дәмін көріп азғантай жеу, біріншісі көп бір уыс жеп қою. Азғантай жеген адам, әдейіге азғантай жеген адам бір күн қазасын өтейді, 60 күн кафарат өтейді. Ал көбін жеп қойған адам бір ақ күн не өтейді тек қана қазасын өтейді. Кафарат өтемейді. Қызығы, тұздың үкімі осындай. Өйткені тұз адамдар әдетте оны көп жейма, аз жейма. Аз жейді. Онда аз жейтін жағдайы кафаратты талап етеді. Көп жеп қойса, кафарат оған не жоқ? Кафарат жоқ. Көбінесе мынау фих сабағынан жаңағыдай сұрақ жауап болған кезде, фих сабағынан сұрақ жауап болған кезде Азғантайын жесең кафаратты талап ететін, көбін жесең қазаны ғана талап ететін нәрсе не ол десе, не деп жауап бересіз? Тұз деп жауап бересіз. Жақсы ма? Бірақ жеп қою деген нәрсе мынандай. Жеп қою мен дәмін көру бар. Дәмін көру бөлек нәрсе, жеп қою бөлек нәрсе. Дәм көрумен ауыз ашылмайды. Өйткені дәм біз қай дәм адамның тек қана не қай жері ғана сезеді, ауызы ғана сезеді. Ал жеу үшін ол не қылу керек? Мынадан пәске қарай Мына мойнынан пәске қарай өту керек. Өтпеді, аузыңызда ғана дәмін көріп атсыз ба? Одан не бұзылмайды? Ораза бұзылмайды. Мәселен, тұзды, мысалы, тамақтың тұзын көру деген нәрсе бар ғой. Мысалы, тамақтың тұзын деп көрдіңіз, түртсадыңыз. Оразаңыз не қылмайды? Бұзылмайды. Бірақ сақтық керек. Дедіңіз ба, ол не қылады? Ол бұзылады іш. Соған абайлау керек. Одан кейін, үшінші, піспеген жемшідек жеу.
bir gün kazanı gana kafaret edeti. Kafaret gerekmez bir gün kazanı ötü. Nege ütkeni pispegen jemis jedekte adette adamlar jemis retinde ne kımaydı? Onu jemeydi. Odan kiyin tördünşi tislerden arasında kalıp koygan nohattan ülken nerseni jep koyu. Tislerden arasında kalıp koygan. Mesela benim tisimden iki on aldırıp tastağım. Ne olsa tisimden bir evde şunkur. Sonun işte ne türüp koygan? Nanının Нанның кішкентай қамыры тұрып қалған, не болса бір нәрсе тұрып қалған. Егер де сол ноқаттан үлкен болса, соны тісіңді шықылап отырып жеп қойсам аузым бұзылады. Бірақ кафарат жоқ. Бір күнге бір күн не өтіледі? Қаза өтіледі. Ал егер де ол ноқаттан кішкентай болса, кішкентай ғана нәрсе болса, одан не бұзылмайды? Ораза бұзылмайды. Жақсы ма? Яғни тістердің арасында тұрып қалған нәрсені жеп қойған кезімде ол ноқаттан үлкен болса, Bir günge bir gün kaza var, nohattan kışkentay olsa ağız ne kılmaydı? Aşılmaydı. Odan kiyin, denek, yani jiyilmeydin denek. Jiyilmeydin denek. Biz nerin deneklerini jiyemeyimiz? Aşı bağlı, misal, şabdalın deneğini jiyemeyimiz. Yani jiyilmeydin denek. Jiyiletin denek emez. Misal, örüptün deneği biz adette o ne kılmaymız? Şağıp jiyemiz. Ne olsa, jangaktı şağıp, içindeki nesin jiyemiz? Deneğin jiyemiz. Ne olsa, biz misal, şabdalın deneğini jiyemeyimiz. Alçanın deneyin jemeyimiz. Yani jiyilmeydin denekti jep koyu. Ne olsa makta jep koyu. Ne olsa kağazı şaynap oturup jüt jiberu. Ne bolmasa bir januardın terisin şaynap oturup jütip koyu, jep koyu. Yani adette jiyilmeydin nerseler bolgandan keyin bolgan tek gana bir günge bir gün kaza tutuladı. Bırak niye tutulmaydı? Kafarat jok. Odan keyin tas, temir, toprak, tengige uksagan nerseler jütip jiberu. Zoldur siyakta, tenge siyakta. Топырақ сияқты нәрсені жеп қойсаңыз, ораза бұзылады, бір күнге бір күн қаза өтейсіз, бірақ не өтемейсіз? Кафарат өтемейсіз. Одан кейін сол түтінді, өзінің қалауымен жұтатын болса, түтінді өзінің қалауымен жұтатын болса, бір күнге бір күн қаза болады, өзінің қалауынсыз болатын болса, онда не қылмайды? Оған қаза жоқ. Оған ораза бұзылмайды. Мысалы мен көшеде өтіп баратқан келедім, жанып атқан оттың алдын өттім, одан не шықты? Түтін шықты. Көбінесе бұл түтінді анау үйде, үйге мысалы арабтарда не болады, мынандай зат болады, жағып қойса бүйтіп түтін шығып тұрады. Сол заттарды жұтуға арналғанда бұл мәселе ше. Бірақ дегенмен кез келген түтінді мен өз еркіммен жұтатын болсам, бір күнге бір күн қаза, менің еркімсіз жұтатын болсам, ауыз не қылмайды? Ашылмайды. Жақсы ма? Одан кейін 8-ші адамның арқасынан, не болмаса мұрнынан, не болмаса тамағынан, не болмаса әйел кісінің алжағынан азғантай су кетіп қалу. Мысалы тамағымнан, не болмаса мұрнымнан, не болмаса жаңағыдай артымнан, мысалы арт деген түсінесіздер ғой, мен ұят болғаннан кейін айтып жатырмын. Былай айтқан кезде кәдімгі үлкен тезек шығатын жер. Үлкен тезек шығатын жер, ауыз мұрыннан су кірсе, ораза бұзылады. Және әйел кісіге қосымша ретінде әйел кісінің де ауыз мұрны үлкен тезек шығатын жер және зәр шығатын жерінен су кірсе ораза бұзылады. Сол үшін Рамазан айында анау астымызды жуып атқан кезде, кіші дәрет алып атқан кезде не қылмау керек? Мубаляға жасамау керек. Қатты-қатты жумау керек. Әшейін бетін не қылып қою керек? Жуып қою керек. Егер де қолыңыз нам күйінше артыңызға қарай кіретін жағдай болатын болса, әйел кісінің алдыңғы тарапына кіретін жағдай болатын болса, ол не болады? Ораза бұзылады. Бірақ бір күнге бір күн не өтейді? Қаза өтейді. Одан кейін құлаққа май тамызу. Құлаққа май тамызу дәріге, құлақтың мәселен ауруына байланысты арнайы ауруға арналған дәрі майлар тамызу оразаны бұзады. Бірақ су тамызу емес. Құлаққа дәрі май тамызу оразаны бұзады, бірақ су тамызу не бұзбайды? Оразаны бұзбайды. Одан кейін әйел кісінің алдыңғы жағынан Әйел кісінің алдыңғы жағынан бір сұйықтық тамызылатын болса, не болмаса еркек кісінің артыңғы жағынан су тамызылатын болса, не болмаса сулы нәрсе кіретін болса, не болмаса сулы нәрсемен шұқылайтын болса, мысалы бізде жаңа не бар ғой, мысалы оны зерттеу жұмыстарына барады, бір не алғысы келеді, сондай жерлерде сулы нәрсе кіретін болса, сол екі жерден не бұзылады? Ораза бұзылады. Бірақ ер кісінің алдыңғы мүшесінен кірілген нәрсеге не бұзылмайды? Ораза бұзылмайды. Және сонымен бірге сапардағы адам аузын ашса, және де ауырған адам аузын ашса, оларға да бір күнге бір күн не қылады? Оразасын ұстап береді. Енді адам дәрет алып жатыр. Рамазан айының оразасы кезінде дәрет алған кезде ауыз деуге, мұрында деп қатты тартуға болмайды.
Ауызды қарғарады да, мысалы, дейтініміз ғой, мысалы, дәрет ағаңа сөйтеміз ғой біз. Рамазан айында олай жасамаймыз. Және мұрынға суды қатты тартпаймыз. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дәрет алуды үйреткен кезде Рамазаннан басқа уақытта ораза емес адам мұрынға суды қатты тарту, ауызды қарғара қылуы бұл не? Бұл сүннет амалдан, мустахаб сүннет амалдан. Бірақ Рамазан айында бұлай жасалмайды. Енді мен Рамазан айында не қылдым? Аузымды солай жасап қойдым. Ғыды жасап дедім, не қылдым? Суды ішіп бердім. Ораза ашылады. Ораза ашылады, бір күнге бір күн қаза өтіледі, бірақ кешке шейін ол не қылып жүреді? Тамақ жеместен жүреді. Енді адамның басында бір жарақаты болса, не болмаса қарнында бір жарақаты болатын болса, сол жарақатқа дәрі тамызу. Сол жарақатқа дәрі тамызу. Нені бұзады? Оразаны бұзады. Одан кейін бір адам ұйықтап жатыр еді. Бір адам ұйықтап жатыр еді, өзі білмейді. Сол адамға ұйықтап жатқан адамға, не болмаса жаңдай өзі білмеген адамға су кіргізіп жіберу. Аузынан болсын, артынан болсын су кіргізіп жіберу оразаны бұзады, бір күнге бір күн қазасын өтейді. Одан кейін әйел кісі кешке шейін мен шаршап қалам, не болмаса жаңдай мен жұмысқа жарамай қалам деп аузын ашып жіберген болса, оған да бір күнге бір күн не қылады? Бір күнге бір күн қазасын өтейді. Бірақ шарты не? Қызметке жарамай қалам, шаршап қалам деп қиын қысау кезеңде денемді мен көтере алмай қалам, қызмет істей алмай қалам деп ішкен болса. Бірақ анандай бір шыдай алмай кеттім ғой мен деп әдейіге ішкен болса олай емес. Оған кафарат керек. Бірақ мынандай жағдаймен әйел еркек кісі емес бірақ. Еркек кісі қызметке жарамай қалам, жұмыс істей алмай қалам деп іш жіберсе де, әшейін іш жіберсе де оған не? Кафарат уажип. Бірақ әйел кісіге олай емес. Әйел кісі әшейге, әдейге, әшейін қиналмастан аузын ашып қойған болса кафарат уажип. Бірақ мен жұмысқа жарамай қалам, мен жаңағыдай қызмет қыла алмай қалам, ананы істей алмай қалам, мынаны істей алмай қалам, жұмыс көбейіп кетті деп ішіп қойған болса, оған не уажип емес? Кафарат уажип емес, бірақ бір күнге бір күн не істеу керек болады? Қазасын өтеу керек болады. Жақсы, енді бір кісі Рамазан айында ұмытып тамақ жеп қойды. Рамазан айында тамақ жеп қоюдың екі көрінісі болады. Су ішіп қоюдың, тамақ жеп қоюдың екі көрінісі болады. Біреуі ұмытып жеп ішіп қою, екіншісі қателесіп ішіп жеп қою. Ұмытып ішіп жеп қою мен қателесіп ішіп жеп қоюдың қандай айырмашылығы бар? Ұмытып ішіп жеп қойғанда адам өзінің ораза екенін мүлде не қылады? Мүлде білмейді. Есінен шығып кетеді. Әдетте күніге жеп қойып ішіп қою. Яғни өзі білмейді, келді, су бар екен ғой, әкеші маған суды ішіп қойды. Енді ішіп болған еді, алдындағы адам айтты, тоқта, сен ораза емессің ба? Ой, не екен ғой? Ораза екен ғой деп қал. Бұл не? Ұмытып ішіп қою. Ал қателесіп ішіп қою ол қалай? Бағанағыдай, дәрет алыватыр еді, біледі ораза кезінде, және аузына су кетіп қалмау керек екенін біліп тұр, бірақ не қылыватыр? Аузын шайып атқан еді, ішіп қойды. Не болмаса біледі ораза кезінде, бірақ суға түсті. Суға түсті де суға не қылды? Басын деп сүңгіді, шығып ақын деп қойды, не қылды? Аузымен ішіп жіберді. Бұны қателесіп дейді. Қателесіп су ішіп қойған, қателесіп тамақ ішіп қойған адамның оразасы бұзылады, бірақ бір күнге бір күн кафарат, бірақ ұмытып кеткен адамға не бұзылмайды? Ораза бұзылмайды. Мен ұмытып ішіп қойсам да, ұмытып жеп қойсам да ораза не қылмайды? Ораза бұзылмайды. Және сол сияқты, енді бұл жерде енді өзінің әйеліменен ұмытып қарым-қатынасқа түсіп қойса, ораза екен екеуі де ұмытып кетті, отырып әңгімелесіп отырған еді бір сағат, бір жарым сағат деген, мүлде екеуі де ораза екенін ойларында жоқ, ойбай жаным күйем сүйем деді де не қылды? Төсектік қарым-қатынас жасап қойды. Бұндай кезде егер де өздері ораза екендіктерін білмей істеген болса, оразалары бұзылмайды. Бірақ не қылу керек? Есіне түскен кезде сразу тоқтау керек. Егер де ораза екендіктерін қателесеміз, әдейі істеген болса, онда не болады? Кафарат уажип болады. Бірақ енді бұны ұмытып кету сәл қиындау нәрсенің бірі. Тамақ ішіп қоюға, су ішіп қоюға келеді, бірақ әйелімен істеу бұл кішкене қиындау нәрсенің бірі. Енді бір адам бар, азанда ауыз жабамын деп отыр. Сағат бағана айтқанымыздай сағат 4:00-де ауыз жабамын деп отырды. Сөйтіп аузын тамақ ішіп, шай ішіп отыра берді. Ауыз жабатын уақыт неш болды деп қарап қалды. Қараса неш болды екен? Сағат 4:15-де өтіп кеткен. Ол не қылған? 4:15-ке шейін не істеген ол? Ішіп жеген. Не болмаса бір адам бар, азанда тұрып қалды, қараса әйелі алдында отыр, жаңадан үйленген, кел бір деді. Ол болмайды, қазір ауыз жау болып қалады, үлгереміз деді. Сөйтті де қызыққа кірісіп кетті де не қылды? Әлі уақыт кірмеді ғой деп кетіп жатыр еді. Бір кезде тоқта, не болды? Уақыт болып қалған шығар деп сағат қараса не қылып кеткен? Уақыт кіріп кеткен.
Екеуі де әлі уақыт кірмеді ғой деп ішіп жеп жатыр, әлі уақыт кірмеді ғой деп не істеп жатыр? Жыныстық қатынаста болып жатыр. Өзіне түскен кезде тоқтап қараса не қып қалған уақыт кіріп қалған. Бұндай адамдар бір күнге бір күн не өтеп береді? Қаза өтеп береді. Жақсы ма? Неге? Қателесіп уақыт кірмеген ғой деп істегендіктері үшін. Ал бірақ уақыт кіргендігін біліп тұрып істесе не болады бұл екеуі де? Кафарат өтейді. Жақсы. Енді бір адам бар. Күтіп отыр уақытты, күтіп отыр, күтіп отыр. Бол, уақыт болды. Ауыз ашу керек деп ойлап қалды да, жүгіріп барды, не қылды? Су ішіп жіберді. Мысалы, бұл әсіресе жаңағындай бұлтты күндері болады. Қараса күн қараңғы болып өткен сияқты болып кетті. Сағатқа қараған жоқ, жүгіріп барды да, уақыт болып қалды деді бар. Өліп тұрған барды, суды ішіп ішіп жіберді. Ішіп қазып сипалап отырғанда бұлттың жаны бітіп күн шыға келді ана жерде ше. О, не уақыт әлі не қылмаған екен? Кірмеген екен ғой деді. Не болмаса жаңағы жағдай, бір жаңадан үйленген жігіт кешке шейін күтіп жүр ана, қашан уақыт болады, қашан уақыт болады, қашан уақыт болады. Қараңғы түн, қараңғы болып қалды ғой деді, әйелімен барды да төсекті қараңғы батына жасап қойды. Бірақ әлі не болған жоқ, уақыт біткен жоқ, бірақ олар уақыт бітті деп ойлады, сол нәрсені жасаса бұлар да не қылады, тек қана қазасын ғана өтейді. Бір күнге бір күн қазасын ғана өтейді. Жақсы, енді бір адам бар, бір адам бар. Bunu айтып кеттік, жаңаның ішіне қосып жібердік енді. Енді бір адам бар, өкінішке орай қазіргі таңда мұсылмандардың арасында, момындардың арасында бұндай нәрсе бар. Бір адам бар, ораза ұстаған. Бірақ ол ораза ұстағанда әйелімен жыныстық қарым-қатынасқа түспесін, яғни әйелден басқа нәрсемен жыныстық шахуатын қандырса. Әйелінен жыныстық қарым-қатынасқа түспесін, басқа жолмен, яғни әйелімен емес, басқа жолмен жыныстық қарым-қатынас, жыныстық несін қандырса, шахуатын қандырса, мысалы ол қолмен қандыруы мүмкін, не болмаса бір жануармен қандыруы мүмкін, не болмаса бір, сол сияқты түрлі-түрлі дүниелер бар ғой, қазір Құдай сақтасын, не болмаса бір игрушкамен қандыруы мүмкін, бірақ кейін не қылғысы келді, оразам не болды деп ойлап қалды. Біз мәселен, көпшілік адам бұл мәселені айтқан кезде, ораза ұстайтын адам бүйтіп істемейтін шығар деп ойлайды ғой, бірақ оразаны барлығы жаңағы намазға керемет зор адам барлығы олай адамдар ұстамайды ғой. Мәселен, намаз оқымайтын діннен ұзақта болып бірақ ораза ұстағысы келетін адамдар болады. Кейбір адамдар психологиясы сондай ауытқуы бар, ауруға ұшар болып қалған сол нәрсені қалап тұратын адамдар болады. Сондай адам әйелінен, яғни әйелден басқа нәрсемен өзінің шахуатын қандыратын болса, бұндай адамда бір күнге бір күн қаза өтейді. Бұған не жоқ? Кафарат жоқ. Бұған не жоқ? Кафарат жоқ болады. Бірақ ол істеген тірлігі күнә болып, не қылу керек болады? Құдайдан кешірім тілеп тәубе қылу керек болады. 23-ші. Құшақтау. Рамазан айында әйелін құшақтау, сүю, аймалау рұқсат па? Рұқсат. Бірақ шарты не? Шарты жаңағыдай ар жақ қарай неғып кетпеу керек, беріліп кетпеу керек. Бірақ сол құшақтап тұрған кезде, сүйіп тұрған кезде, не болмаса қолынан ұстап тұрған кезде анау еркектің еркектігі оянып кетіп, денесінен не шығып кетсе, мәни шығып кетсе, ұрық шығып кетсе, оразасы бұзылады, бір күнге бір күн не өтейді? Қазасын өтейді. Бұның ораза бұзбайтын көрінісі болады. Ораза бұзбайтын көрінісі не? Бір адам дейді, ойлап отыр ананы, иә деп ойлап отырса, не болса бір нәрсеге қарап отырып, осы нәрсе істелінсе, ораза не қылмайды? Бұзылмайды. Бірақ қолы тиіп тұрып, не болса құшақтап тұрып, не болса ерінімен сүйіп тұрып, осы бір мәни шығатын болса, ұрық шығатын болса, ораза бұзылады және бір күнге бір күн не болады? Кафарат өтеріледі. Рамазан айында жұбайын құшақтауға бола ма? Болады. Рамазан айында жұбайын сүюге бола ма? Болады. Бірақ шарты не? Шарты аржақтарды оятып, бір нәрселерді істеп тастамау керек. Пайғамбарымыз сұлуғы асамның алдында екі кісі бір сұрақпен келеді. Бір кісі келеді, я Расулаллах, әйелімді Рамазан айында сүйсем бола ма дейді. Ол кісі айтады, болады дейді. Екінші бір адам біледі, я Расулаллах, әйелімді Рамазан айында сүйсем бола ма дейді. Бірақ сүйсем дегенде сіздер ойламаңыздар, ерінен емес, иә? Неден? Беттен. Не болса пешенеден. Беттен, пешенеден, қолдан, ерінен емес. Өйткені ерін ол сулы, намды болғаннан кейін ол түкіріп кетеді. Жол проблема. Жақсы ма? Сол үшін беттен, пешенеден, қолдан, яғни сулы емес болған жерден сүйу. Бола ма дейді, бір кісі келеді, пайғамбар болсын болады дейді. Бір кісі келеді, дәл сол сұрақ қояды, оған не дейді? Болмайды дейді. Не үшін десе, өйткені болады деген адам үлкен кісі еді дейді. Яғни өзінің шахуатын жайына қойған, өзін біледі, үлкен кісі еді дейді. Ал болмайды деген жігіт дейді, жаңадан үйленген жігіт еді ол дейді. Ол бір сүйіп қоймайтын еді ол дейді, дәл сүйгісі келетін ол дейді. Сол үшін, егер де біз өзіміздің шахуатымызға сенбесек,
Özünüz arca kere toxtatamay qalam, dal chi quyup ketem deytin bolsaңız, süyüge ruxsat joq. Men biraq qoldan süygende, betinen süyüp, peşinen süyüp arca kere işese istemeyim deytindey derejede bolsa, ülken jastagı atalar, ülken jastagı kisiler dey bolmasa, özünün şahwatına bekem bolgan adam bolsa, süyüge ne berilgen? Ruxsat berilgen. Kişkentay balanın betinen süyüp, biraq betinen süyüp bolganda öp jalap emes. Просто деп сүйү. Жаксы ма? Одан кийинги нерсе, уктап жаткан ораза айелге кошулган. Маселен, айели не кылган ораза устаган, күйөө не кылмаган ораза устамаган. Айели не кылды? Абетте бар бир кишкене демалып уктап алаш, уктап жатканда күйөө көз ала була келип та, не кылды? Уктап жаткан айелине жыныстык катнаш кылды. Айелдин бу көзө оразасы бузулады, бирок неже болгон? Кафарат жок. Себеби бул өз каалоо менен истеген жок нерсе. Жақсы ма? Егер де өз қалауымен істегенде еді, не болады, не болған? Бір күнге 60 күн кафарат болуы шеді. Жақсы. Енді бұны жаңа арасына түсіндіріп кеттік. Жаңағыдай біздің үлкен дәрет шығатын жеріміз бар ғой. Үлкен дәрет әйел кісілердің алды арты, емес ер кісілердің арты, бұндай жерлерге дәрі мен бір нәрсе қою. Сұйық болынған су, сұйық қолынған дәрі, сол нәрселерді ішіне қарай негізіп қою, кіргізіп қою оразаны бұзады. Оны кіргізіп қою не болады? Оразаны бұзады. Одан кейін Рамазан оразасынан басқа оразаны ашып жіберген адам, Рамазан оразасынан басқа оразаны ашып жіберген адам, ол тек қана бір күнге бір күн ғана қазасын өтейді. Тек қана Рамазан оразасын әдейіге ашқан адам ол не қылады? Бір күнге 60 күн кафарат өтейді. Енді бұдан кейін кафаратты айтып кеттік. Істесем де, яғни бір амалдар бар. 15-16 түрлі дүние бар. Осы 16 түрлі дүниеден кейін ораза бұзылмайды бұларда. Қай жерлерде ораза бұзылмайды? Бағанағыдай, ұмытып кетіп жеп ішіп қойса ораза бұзылмайды. Ұмытып кетіп жеп ішіп қойса. Енді мынандай нәрсе бар. Мысалы, сіздің алдыңызда екі адам тұр. Біреуі жас, біреуі қары, екеуі не қылып жатыр? Ұмытып қойып ішіп жеп жатыр. Ғұламаларымыз айтады, егер де қары кісі болатын болса, үндеме дейді. Жей берсін дейді. Ал жас болатын болса, не қыл дейді? Айт дейді. Тоқта деп айт дейді. Яғни бізге, яғни алдымыздағы бір ораза ұстаған адам ұмытып жеп ішіп жатыр. Бұра өзі білмейді оны, ораза екенін есіне шығып кеткен. Егер де жас жігіт болатын болса, не қыламыз? Бауырым, тоқта, оразасың ғой деп айтамыз. Үлкен кісі болатын болса, не болса бір ауырып жатқан кісі болатын болса, не қыламыз оған? Үндемей ақ қоямыз, иншалла Аллах тағала оны не қылып жатыр? Тамақтандырып жатыр деп үміттенеміз. Яғни Рамазан айында ұмытып, есінен шығып кетіп ішіп жеген адамға не қылмайды? Ораза бұзылмайды. Және сонымен бірге Рамазан айында бағанағыдай ораза ұстаған адам бір суретке қарап отырып, не болса бір видеоға қарап отырып, не болса өзі бүйтіп ойланып отырып, мәни шығып кетсе, не болса мәзі шығып кетсе не болмайды? Ораза бұзылмайды. Бұзылатын жері қай жер еді? Мына денелер тию керек бір-біріне, жарай ма? Одан кейін көзге дәрі тамызса, көз ауыратын адамдар болады ғой, көзге дәрі тамызса және сүрме сүрсе не бұзылмайды? Ораза бұзылмайды. Одан кейін хиджама жасатса, қан алдырса не бұзылмайды? Ораза бұзылмайды. Одан кейін мисвақ қолданса не болмайды? Ораза бұзылмайды. Тазалайтын мисвақ бар ғой, ораза бұзылмайды. Бірақ шарты не? Жұтпау керек. Шарты не қылмау керек? Оны жұтпау керек. Одан кейін ауызды шаю, мұрынды шаю, бірақ несіз? Қарғарасыз. О да оразаны бұзбайды. Одан кейін ғұсыл алу мақсатында үстіне бір жаңағыдай бір мысалы күннің қатты ыстық күндері ораза ұстап жатырық, мен ысып кеттім, үстіме не қылдым? Бір матаны суладым да үстіме жауып алдым. Не болмаса бардым да мұздай суға не қылдым? Мұздай суды үстіме құйып алдым. Не болмаса ағып жатқан арыққа барып не қылдым? Жуындым. Не қылмайды? Ораза бұзылмайды. Енді шомылу деген нәрсе бар. Бассейнге, не болмаса мені көметін жерге барып шомылу. Басты батырмай шомылуда проблема жоқ. Бірақ бір проблема бар. Абайлау керек, арқадан су кіріп кетпеу керек. Жақсы ма? Бірақ басы, енді мысалы мен бір нәрсе былай кіргізбесең су кірмейді ғой, әсілі ол полный жабық тұрады. Ол жақты мәселе проблемадан құтылатын шығармыз. Бірақ басты батырмай шомылғанда проблема жоқ. Шомылғанда қалай, бір екі сағат судың ішінде жатып емес. Күн ысып кетті, барды суға барып не қылып алдыңыз, түсіп алдыңыз. Проблема жоқ. Бірақ басты батырып шомылуда не бар? Қауіп бар. Мұрныңнан, аузыңнан су кіріп кетсе не болады? Ораза ашылып кетеді. Бірақ үстінен су құю, не болмаса сулы матаны орап алып үстіме отыру, не болмаса салқын жерде отыру, бұлар не қылмайды? Оразаны бұзбайды екен. Және сонымен бірге Рамазан айында ораза ұстаған адам біреуді өсек айтса, ғайбат айтса, біреуді от души боқтаса, ашуланса, төбелесіп қалса, бұлардың оразасы не қылмайды?
bozulmaydı. Bırak degen mi neden ayrılıp kaladı? Savabından ayrılıp kaladı. Yani orşıp kalıp, janjaldasıp kalıp, boktasıp kalıp, gaybat aytıp kalıp, töbelesip kalıp, janjaldasıp kalıp, oraza bozulmaydı. Bırak neden ayrılıp kaladı? Savaptan ayrılıp kaladı eken. Jaksa endi Ramazan ayında bağanağa aytkanımızday özünün erkinsiz tütün jutsa, erkinsiz tütün jutsa olda niğmaydı, orazanı buzbaydı. Odan keyin bir adam tisin aldırsa, Ramazan ayında mısa tisim aldı, tisim ağırdı benim. Tisimde aldırığım için ne kıladı? Ne jirge ukol salaptı, tisim ne kıladı? Jolup tastaydı. İşine qaray kan, suyuqtuk ketpese oraza buzılmaydı. Jaksa mı? İşine qaray kan, suyuqtuk ketpese ne kılmaydı? Oraza buzılmaydı. Odan keyin mına ne dedi anday? Deneni öldürüp koyatın ukoldar var koy. Mesela mına jerde öldürüp koyatın, terige gana salınatın, terige salınatın, ne bolsa tis aldırgan kezde salınatın ukoldardan ne buzılmaydı? Oraza buzılmaydı. Yani teri astına salınatın ukoldardan, tiske salınatın ukoldardan oraza buzılmaydı. Bırak kap, tamırdan salınatın, adamga kuş kuvat beretin ukoldardan, adamga jemiz, yani adamga azık bolatın ukoldardan oraza buzuladı. Alende antibiyotik bolatın ukoldardan, Canbastan salınatın ukoldardan, sefazalin siyahta, antibiyotik bolatın ukoldardan, galımlar iki türlü göz karasta. Birevler aytadı, buzulat deydi, birevler aytadı, buzulmaydı deydi. Bırak saktık şarak retinde, kazasın tutkan abzal. Jaksı mı? Ukoldun onda üç türlü karastıramız ukoldardı. Birevi tamırdan salınatın, denege, adamga, ağzasına, şağınday, dərumen bolatın, ağzaga kuş kuvat beretin, karımda aştırmaydı ukoldar saldırsa, oraza ne kıladı? Buzuladı. Терінің үстіне салатын, терілерді өлтіріп қоятын, не болса тісті өлтіріп қоятын, уколдар салынатын болса не қылмайды? Ораза бұзылмайды. Ал енді антибиотик болған уколдар, сифазалин сияқты уколдарға екі түрлі көзқарастар бар. Біреулері бұзылады дейді, біреулері бұзылмайды дейді. Бірақ сақтық ретінде қазасына бір күнге бір күн қазасын өтеп қойған не? Абзал. Уколдар жайында тема осымен бітті. Жақсы. Енді Рамазан айында еріксізден еріксіз құсу. Мысалы мен не қалдым? Азанда дұрыс емес тамақ жеп қойғаным, ішім ауырды, ауырта не қалдым? Ах дедім де құстым. Ораза бұзылмайды. Еріксіз құсқандан ораза не қылмайды? Бұзылмайды. Аузын толтырып құсса да, еріксіз құсқаннан не қылмайды? Бұзылмайды. Ал енді мен жаңағы ішім ауырды да, бірақ оны мен шығарып тастағым келді, аузым не қылдым? Қолымды аузыма тығып, өзімді өзім құстырттым. Бұдан не болады? Бұдан ораза бұзылады. Yani özün özü kusturgan adamın orazası bozuladı. Yeriksizden kuskan adamın orazası ne kılmaydı? Orazası bozulmaydı. Al, kafarat yok. Kafarat yok. Kafarat yok. Jaksa, odan keyin bir adam bunu aytıp kettik. Tislerden arasında kalıp koyan, tislerden arasında kalıp koyan nohattan kişkentay nerseyen jütu ne kılmaydı? Оразаны бұзылмайды. Және Рамазан айында мен не қылдым? Ораза ұстадым да, азанда ұйықтап отырам, немесе күндіз ұйықтап отырам, тұрса не болып қалған екен? Жүніп болып қалған екен. Яғни ихтилам болып қалған, жүніп болып қалған. Бұл ораза не қылмайды? Оразаны бұзбайды. Ұйықтап жатқан кезіндегі жүніп болуым нені бұзбайды? Оразаны бұзбайды. Және бұдан укол туралы біз не қылдық? Сөз айтып кеттік. Енді Рамазан айында макрух болған жұмыстар, макрух болған, істемеу керек болған, бірақ істелсе ораза бұзылмайды, бірақ макрух болған жұмыстар, олар не? Ешқандай себепсізден себепсіз бір нәрсенің дәмін татып көру макрух. Жұтпаса ораза бұзылмайды, бірақ дәмін татып көру себепсізден себепсіз ол не? Ол макрух. Кімге макрух емес? Поварларға макрух емес, әйелдерге дәмін татып көру не емес? Макрух емес. Тұзын көру керек қой, мысалы, ауызы ашылатын кезде тамақтың тұзын дәмін татып көреді, бірақ не қылмайды? Жұтпайды. Бұларға макрух емес. Бірақ барып, мынаның дәмін көрінше, онша емес екен. Мынаның дәмі қандай екен? Деген сияқты дәмін көру ол не? Ол макрух екен. Одан кейін сағыз шайнау. Бұл макрух. Ханафилердің алдында жалпы сағыз шайнау ол макрух. Рамазанның кезінде сағыз шайнау жалпы макрух. Бірақ шарты жұтпау. Жұтсаңыз ол итак не болады ол? Ол бұзады. Бірақ жұтпастан сағыз шайнадым да түбіріп тастадым. Сағыз шайнадым түбіріп тастадым ол не болады? Макрух болады. Одан кейін құшақтасу, сүйісу, аймаласу бұл да не? Макрух. Өйткені ораза бұзылып жіберу несі бар? Қауіпі бар. Одан кейін мысалы мен ораза кезінде менің аузымда түпірік жиналып қалса, оны жұтсам не болмайды? Ораза бұзылмайды. Бірақ мен түпірігімді жинадым аузымнан. Біраз жинадым да, бір аудуши жинап бір жұтайыншы дедім. Аудуши жинап көп қылып, қылқ еткізіп бір жұттым. Ораза бұзылмайды. Бірақ не болады? Макрух болады. Ең соңғысы ораза кезінде егер де мен
Şarşap kalatın bolsam, ne bolmasa men jağanday awurup kalatın bolsam, sonu bile tura kanaldırup ne boladı? Makruh boladı. Jalpı bul Ramazan ayına katıstı bizdin sabahtarımızdın en soñgısı. Allah Subhanahu Teala barşamızdın ustayın dep jatkan Ramazan ayının orazaların inşallah kabul kısın. Nau Ramazan ayın aman esen dürüst ötküzüge Allah Tağala bizge küş kuvat bersin. Ramazan ayında miilinçe köp vaqtlaryñızı kulçuluk pen, ğibadat pen, näpil namaz pen, zikir men, duğa tilek pen, vağız nasihatlar men ötküzüñizder. Ana ustazlarga, imamlarga aytıñızdar, Ramazan ayı tek qana ol tamaq jiyi beretin, tamaqqa barıp kele beretin ay emes kökeu. Bizge bir kişkene sabaq ötiñiz. Mına moldekemlerge kişkene sabaq ötsin. Taŋ namazdan kiyin, meselen miilinçe awız japqandan kiyin, sıraz uyqtamasdan kelip, meşke gelip namaz oquğa hareket jasañızdar. Ustaz so gözü taŋ namazından kiyin sabaq koyuğa hareket jasasın. Kur'an üyrenüge, dersler üyrenüge, awız aşarlarga köp katısuğa miilinçe ötkende osı meşitte jaqsı ötedi go. Meşitte awız aşarlarda meşitlerde uyumdastıruğa ne kılıñızdar? Hareket jasañızdar. Şamaların jetkençe tuusqandık karım qatnastar jaqsartıñızdar. Köşlerge tamaq çıkarıñızdar. Adamlar men jaqsı mämile jasañızdar. Şamalarımız jetkençe Allah'tın sawaptarı ne kılayık? Jinap kılayık. Allah Subhanahu Teala ahırımızın hayırlısın, ömrümüzün sonuna şeyin özünün hak dininde bekiyom turumuzu nasip etsin. Subhanak Allahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruhu ve tübüleyh. Allahümme Rabbena atina fi dünya hasene ve fil ahireti hasenete ve kina azabennar bir rahmetike ya erhamer rahimin.